Бұл жерде ұрматы көлері, алтын айт сетпегіне, бұл жерде өкіметтің тоқтауымын шыққанды, барды. Юристер қарап шыққанды күні. Бірок, мұйзамдылығы, адыр баяғы, палнаму айтатпай, сот, әділет, сот немесе, мені сайты тас қой сіз, десін, палнаму аша шапқанды болып кетесі. Мен ойлайым, ұшыны сіз адыр паручене беріп қойсаңыз, әділет, сотты, ұшыл минюсқа, анан, мұна біздің юристер бар да, өкіметті. Ошылар бір сира қарап шығыш керек қайрадан. Бай, положениесі бойынша, анан кейін баяғы секретарды қантып біз шайлаймыз. Егер де ал жоқ болған болса, анда кейін отырып ошоны қойыш керек, біз қарап шығып, аға чейін бізге бір сирия жөнетсе, бай, электронный поштадан, біз дағы өзіміздің көз қарашығызды айтағыз да. Ошонда мен бұл мәселе шықпайды да мұндай. Анан үшінші бір қалуын баяғы айлық майнасы бойынша да қарап қойыш керек анан. Ал секрет болмайды, открытый форум болғаннан кейін. Анан международный немелер организация төлеу бірі, ошондай да. Ошондай ОБС төлеу бірі, кім төлеу бірі ана. Аны да біз білішіміз керек та, біз өзі Эми ачык болгондон кийин ошол международный организация силер отурасыңар баардыгы ачык болуш керек да биз да билип анан билбей эле туруп биз да кол көтөрө берип эртең биз күлкү болуп калбашыбыз керек да бул жакшы ну ачык болбосо андан кийин анда эмнеге сиздер бизден сурап атасыңар ачык болгула деп баардыгы ачык болуш керек анда жок ош айтып атам жок сиздер дагы требовать этишиңер керек да анда баардыгы ачык болуш керек аэрдеге мен примерно айтам эгерде акча майнасы 100 000 200 000 болуп кетсечи анан кандай болот анда мен просто сунуш айтып атам Ошону туура түшүнүшүңөр керек баардыгына. Анан мен сот адилет соттугу немеси министрлиги ушул боюнча карап чыгыш керек баардыгы мыйзамдуулугун аша чапкандыгы баардыгы. Анан сунушуңарды бизге айтышыңар керек. Ошондуктан биз бул жерде министрлик отурабыз. Рахмат.